Қайырлы күн, достар! Тағы да бір жақсы рецептпен бөліскелі отырмын. Келіп жеткен жаңа жыл барша қазақстандықтар үшін құтты болсын. Әрбір отбасына тек қана табыс, береке әкелетін жыл болсын. Әрбір қазақтың дастарханынан табылатын ұлттық тағамымыз бауырсақты дайындаймыз. Кейбір жерлерде тоқаш деп атайды. Ең алдымен аштықыны дайындаймыз. 100 грамм суға құрғақ аштыққа, яғни дрожды, және қант қосып аштыққа дайындап аламыз. Он минутқа аштыққаны жылы жерге қойып қоямыз, көтерілгенше. Бауырсағымыздың аштыққысы көтерілді. Енді 500 грамм ұнға бауырсақты илейміз. Ең қарапайым рецепт. Сүт қосамыз, немесе айран. Мен бүгін айранды қосамын. Сұйық май. Тұзды ұнға салмай, суға ертіп қосамыз. Онымыздың басын біріктіріп алайық. Суды жайлап құйып отырамыз. Басы сәл біріккеннен кейін қолымызбен илейміз. Иленген қамырымызды 40 минут немесе 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз көтерілгенше. Міне, достар, бауырсағымыз дайын болды. Ұлттық тағамымыз кез келген қазақтың дастарханынан табылуы керек. Видеоны соңына дейін қарап, менімен болғандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын.
рецепттерім ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын!